Қазақтың тілі күннен күнге шұбарланып барады. Жергілікті жерлерде үй арасында ауызекі қолданылып жүрген кейбір сөздер қазір бүкіл елге таралып жатыр. Әсіресе жастар арасында жаттырған, істеп жатырық сияқты сөздер әдеби норма сияқтанып қабылданып кетті. Тілдің бұл дерті әріптесім Жанболат Саниязың да жанына батыпты. Жатырған сөзі ұлтымызда мүлде жоқ сөз. Бірақ ояқ бұяқтан кейін қазір жатырған мен жатырық сияқты қисық сөзді қолдану танымал адамдар мен жайдарманшылардың үйреншікті әдетін айналды. Біздің тілші қауымы да сөз тіркестерін орысшадан тікелей аударып, елде соны жөн көретін болды. Мысалы, оқиға орын алды дейді. Орынды спортшылады. Дұрысы, оқиға болды. Сізді бола ма дейді. Негізінде сізбен дидарласуға бола ма, сізбен сөйлесуге бола ма? Сол секілді аурудың алдын алу емес, аурудан сақтану. Науқас ем қабылдауда емес, науқас емделіп жатыр. Ағымдағы, үстіміздегі жыл емес, биыл немесе осы жылы деген жөн. Тіпті тұрмысы төмен отбасы дегенде дәл қазіргі уақытта мемлекеттік мекемелерде күнде қолданылатын сөз. Дұрысы тұрмысы нашар отбасы. Қазақ тұрмысы төмен жоғары деп бағаламаған. Жұмыспен қамтылған емес, жұмыс істейді. Қай салаға барсаң да жаңағы тілдің бір кемістігіне тап боласың. Бұл талай жыл тілді зерттеген ғалымның пікірі. Ұстаз үйретуші, тіліміздегі бұл кемшілікті жоятын тек еліміздің тіл комитеті дейді. Сондықтан комитеттің құрылымын өзгертпей, нәтиже шықпайды деп санайды. Тіл шұбарлығы менен, жастардың дұрыс сөйлеуі менен соған бағытталатын шараларды олар өткізілмейді. Сондықтан біз ол тілдер комитеті дейміз бе? Сашын, тілдер комитеті дейміз, республика көлемінде, тілдер басқармасы дейміз, облыстық көлемде. Бұлардың жұмыс стилін жалпы бұны түбірінен өзгерту керек. Біз оларды ғылыми институттарға айналдыруымыз керек, зерттейтін. Ал тілді бұзып сөйлейтіндерге Мұхтар Мағауин туған күнді, туылған күн деп жазудың қате екенін айтып мақала жазса, қазір тіл тазалығы туралы жиі айтып жүрген журналист Қайнар Олжай принципке кетіп, туылған күн деп жазатындарды Фейсбукте достықтан шығарып жібереді. Жан Болат Саньяз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға тіркеліңіз. Лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.